сәлеметсіздер ме құрметті ата-аналар? Сіздер мен баланың есте сақтауын қалай үй жағдайында танытамын деген мәселені қозғағым келіп отыр. Есте сақтау біз білетін таным процестерінің біріне жатады екен. Таным процесі арқылы біз қоршаған дүниедегі заттарды, құбылыстарды, олардың мәнін ұғынамыз. Сонымен қатар оның басты субъектісі, яғни адам өз-өзімізді зерттейді екенбіз. Таным процестеріне зейін, есте сақтау, ойлау, қабылдау, қиял, түйсік жататын болса, оның әр қайсысы маңызы өте үлкен. Баланың өз-өзін тануында, қоршаған ортаны тануында, жалпы сыныптағы мұғалім берген мәліметті, мағлұматты, білімді сіңіріп алуына және оны күнделікті өмірде қолдануында үлкен рөл атқарады екен. Соның бірі ол есте сақтау болса, сол туралы айта кетейік. Бастауыш сынып оқушылар көбінесе көру образдық естері жоғары дамыған. Сондықтан да мұғалімдер сабақ үстінде бастауыш сынып оқушыларына көрнекі бейнелі материалдарды көп қолданады. Мысалы, көзбен көруге болатын, қолмен ұстап көруге болатын заттарды сабақ барысында көп қолданады. Сіздерге де соны кеңес беремін. Үй жағдайыңыз балаларыңызға осындай жаттығуларды, әдістемелерді жасатқан кезде көрнекі бейнелік материалдарды барынша көп қолданыңыздар. Себебі бастауыш сыныпта балалардың есте сақтауын дамытпайтын болсақ, жоғары сыныптарда оларға анықтамаларды, дәлелдемелерді, түсініктемелерді жаттау тура келеді, сол кезде қиындықтар пайда болуы мүмкін. Енді есте сақтауды дамытатын бірнеше әдістемелермен мамандарды ұсынғым келіп отыр сіздерге. Соның алғашқысы ол 10 сөз әдістемесі. Оны қалай жүзеге асырамыз, қарап көрейік. 10 сөз оқимын, дайынсың ба? Балмұздақ, теңіз, сатушы, дельфин, бақташы, тырна, ұзындық, көлеңке, бесік, қайшы. Есімізде сақтадық па? Ал енді осы 10 сөздің қайсы есімде қалды? Соны дәптерге жаза ғой. Әне көрейік, қанша сөз жазыпсың? Санаймыз балымызда. 1, теңіз, 2, сатушы, 3, қайшы, 4, бесік, 5, тырна, 6. Барлығы 6 сөз жазыпсыз. Керемет, жарайсың. Жоқ, айта кететініміз, егер оқушы бала 6 сөзден кем сөзді есте сақтайтын болса, онда әлі де дамыта түсу керек есте сақтау. Келесі әдістемелерім, ол біріншісі сіріңке, шимен ұйымдастырылады екен. Немесе санақ таяқшаларды, немесе қарандаштарды қолдануымызға болады. Осы заттарды қолданып, белгілі бір фигура жасап береміз балаға. Мысалы, ол мектепке даярлық тобында бала болатын болса, бірден оңға дейінгі сандарды шеймен жасап беруімізге болады. Бала соны сіздің артыңыздан қайталау керек. Алдымен қалай жасалатынын көріп алады, одан кейін қайталайды. Егер де бастауыш сынып оқушылар болатын болса, тапсырманы күрделендіреміз. Ол жаңағы геометриялық фигуралар болуы мүмкін. Немесе үйшік, тағы да басқа заттарды жасап, соны балаға қайталатамыз. Яғни ол сіздің іс әрекетіңізді қайталап, нәтиже көрсету керек. Екіншісі, ол әңгімені қайталап айтып бер деген тапсырма. Балаға мысалы, өзінің деңгейіне қарай мәтін оқып береміз. Ол 100 сөздік мәтін болуы мүмкін. 200 сөздік орта буындағы балалар болатын болса, 400-500 сөздік мәтін оқып береміз. Егер жоғары сынып оқушылар болатын болса, мәтін күрделірек болу керек, яғни ішінде мағынасы күрделі сөздер болу керек. Осы жақсылап оқығаннан кейін бала 3 минут аралығында осы тексттен не түсінгенін сізге айтып беруі тиіс. Келесі ол өлеңдер ойыны. Бұл өлеңдер ойынының негізгі мақсаты мүмкіндігінше көп өлеңдерді еске түсіру. Баршамыз балабақшада балаларға тақпақтар жаттататын еді.
баланың жалпы қаншалықты көп тақпақ беретіні оның есте сақтауына байланысты екен. Жалпы көрейік, қалай бұл әдістемені жасауға болады екен. Мен WhatsApp желісі арқылы оқушымын осы әдістемені қолданып көрдім. Алдымен өзім тақпақ оқимын, одан кейін тыңдайық. Мелес, қазір мен саған өзім ретін бір тақпақ айтып беремін. Сен соның ішінде өзің ұнаған екі үш сөзді алып, сол сөздер қосылған басқа бір тақпақ айтып беру керек. Ал кеттік. Ана деп күнде ән салам, ауылға бүкіл жар салам. Қуанту үшін анамды күнде-күнде бей салам. Енді оқушым осының ішіндегі қай сөзді қолданып тақпақ айтып беретінімізге. Маңы сасыз, жайылады қасқыз, режен шасыз, мәз-мәз, тоймай да қалса, да қасқыз, шашқан дәнің аз-аз. Маңы... Нәжіз есіне алыпты, ауыл деген сөзді мен тақпағында қолданып, өзі білетін тақпақ айтып беремін. Енді мен жалғастырамын. Үйге кірші торғайым, мен аяздан қорғайым. Жем шашамын жегейсің, үйшік жасап берейін. Мен бұл жердегі оқушының тақпағында жем сөзін қолданып, сол сөз бар басқа тақпақты айтып беремін. Деп кішкенгені торғайтым. Аязға да төзеді тығыз жүрлі торғайын, ыстыққа да көнеді.